Әлемде 5% адамдар өте үлкен ақшалай жетістікке жетеді. Олардың санасында ақшаға қатысты ешқандай шектеу жоқ. Біздің ақшаға қатысты барлық уайымымыз, ойларымыз ренішке толып қалған. Себебі осы уақытқа дейін ақшаның жетіспеушілігі, ұрыс-керіс, тығырыққа тірелген сәттердің барлығы ақшамен байланысты. Осы негативті сәттер денемізде, санамызда, тәнімізде, жанымызда қалып қойған. Ата-анамыз ақша үшін ұрсып қарым-қатынастарына сыза түсіріп жатқаны есімізде. Енді табыс табу үшін әрекет ете бастағанда сол бұрынғы негативті блок шығып, ара қарай қауіпті деген команда береді. Біз сылтаумен себептер тауып, алға қарай өспей қаламыз. Осының бәрі біздің миымыздағы программалар. Ақша тауып, өзгерген адамдарды көреміз. Оны сынап, сөз еткендерді көріп, ақша адамды бұзады. Көп ақша тапсам мен де бұзыламын деген ой көп табыс табуға жібермей ұстап тұрады. Әр түрлі негативті блоктар біздің ақшалы болуымызға кедергі келтіреді. Табысты болу үшін санамыздағы, денеміздегі барлық блоктан арылуымыз керек. Ол үшін осы техниканы қолданайық. Терең мұрынмен дем алыңыз, ауызбен шығарыңыз. Бұл жаттығу арқылы ақшаға деген барлық блокты босатып, ақшаны кешіріп, жақсы жағынан қабылдап үйренеміз. Тек ауыр еңбекпен ақша келеді деген ойымды босатамын. Ақша табатын мүмкіндіктерді жіберіп алғаным үшін ақшадан кешірім сұраймын. Үлкен ақша таба алмаймын деп ақшаға шектеу қойғаным үшін кешірім сұраймын. Ақша жетпей жатқан сәттерде оған ашуланғаным үшін кешірім сұраймын. Ақшаны лас, жаман, кір деп ойлағаным үшін кешірім сұраймын. Қолыма түскен ақшаға қуана алмағаным үшін ақшадан кешірім сұраймын. Ақшам бітіп қалады деп қорыққаным үшін кешірім сұраймын. Бар ақшама үнемі шүкірлік ете алмағаныма кешірім сұраймын. Ақша деген тек бақытсыздық әкеледі деген ойым үшін ақшадан кешірім сұраймын. Ақшаны сақтап көбейте алмағаным үшін кешірім сұраймын. Менде ақша пайда болса, басқалар көре алмайды, сынайды деп қорыққаным үшін кешірім сұраймын. Ақша табу үшін барын салып жұмыс істеп жүргендерді сынағаным үшін кешірім сұраймын. Ақшаның үнемі жетпей қала беретін сәттері үшін ызаланғаныма кешірім сұраймын. Ақшаны бағаламай, маған беріп жатқан мүмкіндіктерге мән бермей жүргеніме кешірім сұраймын. Ақшалай сыйлықтарды рахмет айтып, қуанып қабылдай алмағаным үшін кешірім сұраймын. Күнделікті шығындарыма жетпей жатқандағы сезінген негативті эмоцияларым үшін кешірім сұраймын. Қолыма ақша түссе, оңды-солды шашып жібере беретіндігіме кешірім сұраймын. Бойымдағы ақшадан жылдам құтылу керек, тез жаратып тастауым керек деген блокты босатамын. Менің барлық проблемам ақшаның жоқтығынан дегенім үшін ақшадан кешірім сұраймын. Ақшаға немқұрайлық қарағаным үшін кешірім сұраймын. Еңбекпен тапқан ақшамды сұрауға, алуға, ұялғаным үшін кешірім сұраймын. Адамдар мені ақша болса ғана жақсы көреді, мойындайды дегенім үшін кешірім сұраймын. Ақшам жоқ деп үнемі әңгіме арасында айта беретіндігім үшін кешірім сұраймын. Өзімнің сәтсіздіктерімді ақшадан көргенім үшін кешірім сұраймын. Менің өмірімдегі кейбір сәтсіздіктерім үшін ақшаны кінәлағаным үшін кешірім сұраймын.
Арыздарымды уақытында тауып бере алмағаным үшін ашуланған, жылаған сәттерімде қалыптасқан негативті эмоцияларым үшін ақшадан кешірім сұраймын. Ақшаға тәуелді болып қалған сәттерімді босатамын. Маған ақша өте қиын келеді деп ойлағаным үшін кешірім сұраймын. Ақша менің жақындарыммен қарым-қатынасымды бұзған кездерді кешіремін әрі босатамын. Қалаған нәрселерімнен бас тартқан кездерім үшін кешірім сұраймын. Ақшасы көп, байлар жаман, қу болады деген ойларымды босатамын. Ақша үшін ұрсысқан сәттерімді босатамын. Керек затымды сатып ала алмаған сәттерімдегі негативті кездерімді босатамын. Кредит, қарыз, ай сайынғы керекті төлемдерді төлей алмай отырған кездерімді босатамын. Қымбат заттарды өзіме ала алмаймын деген шектеулерімді босатамын. Көп ақшадан, табыстан қорыққан сәттерімді босатамын. Мен ақшалай алданып қалған сәттерімдегі ашу ызаларымды санамнан, денемнен, жанымнан босатамын. Ақшасыз кедей өмірден шыға алмай қалған ойымды босатамын. Менің өміріме келіп жатқан ақшаны мейірім махаббатпен қабылдаймын. Алланың маған беріп жатқан рызық несібесіне сансыз шүкір етемін.